Армысыз Әлеумет, Астанадан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы таң, қазақ елі. Тікелей эфирде 24 кезет таңы, студияда әріптесім Марал Байғара. Жарияшы Қайрат Советбекұлы. Сөз басын бір қайырайық. Отағара кентіндегі тұрғын үйлердің бірінде газ жарылды. Үйінде астынан екі адамның сүйегі табылды. Ауруханаға жеткізілгендер бар. Тоқмасы тоқыраудан шығала ма? Қазақстанда дүркіреп тұрған Шымкенттегі тоқма фабрикасы қиын кезеңді өткеріп жатыр. Елде жемқорлықпен күрестің тың тәсілдері енгізіліп жатыр. Жаңа тәсіл жемқорлықтың жолын кесе ме? Қарағанды облысындағы Ботағара кентінде екі қабатты 12 пәтерлі үйде газ жарылды. Жарылыс салдарынан үйдің үстіңгі 4 пәтерінің төбесі астына түскен. Қабырғалар да құлаған. Және бірінші қабаттағы 3 пәтер бөлініпті. Қолда бар ақпаратқа қарағанда үйінде астынан 2 адамның сүйегі табылған. 5 адам құтқарылды, оның 3-і аудандық ауруханаға жеткізілді. Үйіндінің астында қалған адамдар әлі де іздестіріліп жатыр. Оқиға орнында арнайы штаб құрылған. Оқиға орнынан біздің әріптесіміз Дәуренбек Бағдаулетұлы тікелей байланысқа шығуға дайын. Дәуренбек, әріптесер, біз жаңа ғана аудандық ауруханаға барып келдік. Және сол ауруханаға түскен науқастардың жағдайы туралы білдік. Қазіргі қолда бар ақпаратқа сүйенсек, аудандық бас дәрігердің орынбасарының сөзінше, бір адам шамамен 80% күйік шалып ауыр халде жатыр. Қалған екеуінің жағдайы тұрақты. Бір бала облыстық ауруханаға ауысқан екен. Жалпы науқастардың жағдайы туралы сол мамандардың өздерінен естіп білсек, біз оларды жазып алған болатынбыз. Қазір егер қосатын болса, бірге тыңдайық жағдайын. 5 науқасыз адам түсті, оның біреуі өте қиын жағдайда, 80% күйген, бір бала қалаға көшірілді кеше, екі бала үйге жіберілді. Сол. Сонда қазір ауруханада неше адам қалды? Ауруханада қазір екі адам. Сіздерде екі адам, Қарағандыда бір бала? Иә, үшеу. Сондай-ақ, міне қазір таң атқалы бері осы үйдің тұрғындары да осы маңайға келіп, жағдайдың қалай болғандары туралы айтып берді. Солардың бірі осы 10-шы пәтерде жарылыс болса, 11-шы пәтерде тұрған Сәуле Оразалинова деген апамыз келіп тұр. Сәуле апа, жағдай қалай болды? Сіз қайда болдыңыз сол кезде? Мен үйде болған жоқ, мен таңертең шығып кеткем. Түнде сол естідім, сосын келдім. Енді осындайда не айтасың? Үйдің бәрі ортасынан түсіп атқанда. Енді мына көршілермен мен бірінші біз кіргенбіз. 10 жыл болды көрші болып тұрып атқандарымызға бір отбасы болып тұрдық. Енді айтар не енді ол кісілер уже міне көздерін жұмды. Енді мынандай жағдайда айтар сөз жоқ, білмеймін не айтып не қоятынын өзі. Түні бойы ұйықтаған жоқ, біз жүрдік, жыладық. Жарты күнді бір үйсіз күйсіз немесі қалған ол да қиын. Соғыс жоқ, ішінемене жоқ қазір. Тиштіктің ішінде осындай жарылыс нелер болып жатқанда өте қиын жағдай. Енді айтарым жоқ енді. Сіз үйден шығып кеттіңіз, себебі басқа бір жұмыстарыңыз болды ма? Мен немерелерімді қарадым, пока қыз неде болғанда, жұмыс сменде болғанда. Сосын кешкілікте ана қайта алмадым, балаларды қалдырып. Рахмет, рахмет, аман болыңыз. Қазақ мұндайда көре жарығы бар дейді. Немерелерін қарауға кетіп, мен аман қалып отыр. Сол 10-шы пәтерде жарылыс болған, 2-ші қабаттағы. Соның салдарынан мен өздеріңіз көріп отырғандай, жоғарғы қабаттағы бірнеше пәтердің төбесі қазір ойылып, ортасына түсіп жатыр. Осы оқиғадан кейін жедел штаб құрылды. Таңертең осында түнгілік уақытта апат болған шақта 100-ге жуық маман жұмыс істеді. 30-ға жуық техника тартылған екен. Қазір енді ашу жұмыстары барлығы аяқталды. Бағана хабарымыз айтып өткендей, жаңа айтып өткендей, өкінішке қарай 1973 және 74 жылғы ерлі зайыпты екі адамның денесі табылған осының арасынан. Қалғандарының жағдайы тұрақты, ауруханаға алған 5 адамның екеуі бала, олардың жағдайы жақсы деп бірден шығарылған екен. Тағы да бір бала облыстық ауруханаға жеткізілгенін айттым. Әзірге менде бар ақпарат осы. Қазірше осы үйдің тұрғындары өздерінің туыстарын паналап жүр. Ал егер де барар жер жоқ болатын болса, міндетті түрде жергілікті атқарушы билік орын тауып береміз деп отыр. Қазір сәлден кейін тағы да
кеңейтілген отырыстар болады, осы мәселелер талқыланады деді. Алдағы уақытта тағы ақпараттар болатын болса, біз жеткізетін боламыз. Әріптестер, әзірге ақпарат осы. Әуребек, мынадай ақпар бар ма? Жаңа өзің айтып өттің, 73-ші және 74-ші жылғы азаматтар қаза болды деп. Сол жарылыс болған пәтерде тұрған азаматтар ма, жоқ әлде көршілес пәтердің тұрғындары ма? Қара, сауалыңызды түсіндім. Өкінішке қарай сол қай пәтердің тұрғындары екен, мен нақты айта алмаймын. Себебі алдын ала ақпарат бойынша, бізге бағана айтылған ақпарат бойынша жарылыс болған үйде жөндеу жұмыстары жүріп жатқан. Ол үйді, яғни бұрынғы иесі сатып жіберіп, жаңа иесі кірмес бұрын жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан екен. Осында тұрған мына екі қабатты үйлердің барлығында орталық жылу жүйесі бар. Тек осы үйде орталық жылу жүйесі болмаған, әрбір үйдің ішінде өзіне пеші болған. Сол пештің маңында тұрған тұрмыс газ баллоны жарылған ғой. Сондықтан қайтыс болған екі адам төменгі қабаттыкі ма әлде осыныкі ма, мен нақты білмедім өкінішке қарай. Жақсы, рахмет. Енді бағанада таңғы 7-те тікелей байланысқа қосылған кезде біз өзіміз көрдік, төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері ашу жұмыстарын жүргізіп жатты, қызметкерлер сонда жүрді, қазір артында көріп тұрмыз, адам қалмаған екен. Демек құтқарушылардың жұмысы аяқталды ба? Иә, қайрат, осы сәтте құтқарушылардың негізгі жұмыстары аяқталды. Үйінде астында қалғандар шығарылды, марқұм болған адамдардың сүйегі табылды дегендей. Одан кейін ашу жұмыстары бітті, енді әзірге олардың жұмысы бітті. Қазір олар өздерінің бір штабтық отырыс жұмыстарын жүргізіп жатыр. Енді қазір бұл жерде мына жедел зертханалық жаңағы жылжымалы зертхана полиция мамандары келіп өздерінің жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ол туралы толыққанды біз кешкі материалдарымызда айтамыз. Дәуренбек, сіз бағана ақпарат бергенде айтқан болатынсыз, бұл үйдің енді тұруға жарамды ма, жарамсыз ба, оны арнайы штаб анықтайды деп. Сол жұмысын қашан бастайды, қашан осындай жұмыстар басталады? Түсіндім сауалыңызды, Марал. Бұл сұрақ енді екінші деңгейлі сұрақ деп айтуға болады. Бірінші кезекте қазір осы үй тұрғындарына уақытша баспанамен қамту және оларға психологиялық әлеуметтік көмек көрсету мәселесі бірінші кезекте тұр. Ал үйдің жарамды жарамсыздығы одан кейінгі мәселе деп айтты. Енді қашанғы басталады дәл қазір маған белгісіз. Бірақ ол сондай бір түйіні шешілмей тұрған мәселе емес. Алдағы уақытта сірә мамандар бастап кететін шығар бұл жұмысты да. Жақсы, ақпарыңа алғыс білдіреміз. Дәуренбек, таң ала күйімнен құрметті көрермен оқиға орнында жүрген әріптесіміз Дәуренбек Бағдәулетұлы. Жалғастырайық. Алматыда тағы да жер сілкінді. Бұл жолғы қуаты 2 балға жеткен. Жерасты дүмпулері Астана уақыты бойынша түнгі 4:27-де сезілді. Жалпы жер сілкінісінің ошағы Алматыдан оңтүстік шығысқа қарай 293 шақырымда Қытай аумағында тіркелген. Көрші елде түнде және таңертеңгілік тағы бірнеше афтершок болған, бірақ олардың әсері Қазақстанда сезілген жоқ. Осы айдың басында, яғни 4-ші қаңтар күні Майқайың алтын кен байыту фабрикасының аумағында жер астына түсіп кеткен автобус әлі іздестіріліп жатыр. Бүгін құтқарушылардың жұмыс істеп жатқанына 26-шы күн. Кеше автобустың дөңгелегі табылған еді. Бұл туралы жағдайға байланысты құрылған арнайы штаб басшысы облыс әкімі Асайын Байхановтың өзі хабарлаған. Кеше шұңқырды қазып жатқан экскаваторға көмекші тағы бір техника түсірілді. Ол техника ірі тастарды уатады. Естеріңізге сала кетей, құлаған автобуста құтқарушылар отырған еді. Бастапқыда 2 адамның сүйегі табылған. Ал автобус жүргізушісі мен тағы бір құтқарушы әлі күнге, яғни бүгін 26-шы күн іздестіріліп жатыр. Қазір сол автобус көміліп қалған жерден, яғни Майқайың алтын кен байыту фабрикасынан аумағында жүрген құтқарушылармен тікелей байланысқа шықты. Құтқарушылар осы жерде боранда да, аязда да күн құрғатпай 26 күн бойы жұмыс істеп жатыр. Кеше автобустың дөңгелегі табылғанын айттық, ендігі сөзді құтқарушылардың өз аузынан естей. Қазір тікелей эфирге Баянауыл аудандық төтенше жағдайлар бөлімшесінің бастығы Азамат Қожабердиев шығып тұр. Азамат мырза, армысыз, кешеден бері қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Кеше осы естідік, мына қосалқы дөңгелегі табылды деп. Иә, қайырлы таң. Бізде бүгінгі күні іздестіру құтқару жұмыстары жалғасуда. Бүгін сағат таңғы 8:00-ден Павлодар облысы төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару жасағы және де әскерилендірілген құтқару жасақтары осы экскаваторды сүруге және де жүргізушіні сүруге дайындық жұмыстарын атқарып бастады. Бүгінгі сағат 8:30-дан бізде геосканермен және де магнитометрмен іздестірілген жерде, бізде анықталған жерде кеңейту және қазу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі кезде мен сіздерге
Azamat. Бүгэ нақлай көрсет. Не осы жерде қазіргі міне бізде жасыл экскаватор, кіші экскаватор тұрған жерде бізде кеңейту және қазу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кешегі қосалқы дөңгелектің табылған жерінде әрі қарай тереңірек қазу атқарылуда. Жана ақпарымызда тастарды уататын қосымша техника тартылды деп айттық. Енді жұмысын жалғастырып жатыр ма ол? Бұл жағы дөңгелек табылған жерде ме, жоқ әлде басқа маңайларын уатып жатыр ма? Я, қараңыздар, енді бізде екі экскаватор осы шұңқырдың ортасында тұр ғой. Соның екеуі араласып, бірлесіп істеп отырады. Ұсақтағы гидробалғасы бар, гидравликалық балғасы бар экскаватор. Бұл бізде үлкен-үлкен тау жұмыстарын ұсақтайды. Одан кейін ковшы бар экскаватор түсіп, осы қазу кеңейту жұмыстарын атқарады. Қазіргі кезде бізде гидробалғамен жұмыстар уақытша тоқтатылып, қазіргі кезде қазу ұйымдастырылып жатыр. Азамат мырза, осы тұста айтып өтсеңіз, үйткені көп жұрт айтып жатыр, инемен құдық қазғанда тек қана екі экскаватор ғана жұмыс істеп жатыр деп. Неліктен екеуі ғана, неге қосымша құрал жабдықтар тартылмай жатыр? Осыны түсіндіріп кетсеңіз. Иә, осы түсіндіре кетсем, бізде шұңқырдың тереңдігіне байланысты және де үстіңгі жағынан тау жыныстардың, топырақтардың түсіп, әрдайым жердің қозғалыста болуына байланысты біз үлкен массасы бар экскаваторларды түсіре алмаймыз. Ол біріншіден олар осы шұңқырдың төмендігінде маневр жасай алмайды және де үлкен экскаватордан жұмыс істеу қаупі бар. Бұл уақытта бізде барлық жұмылдырылған техника жеткілікті, қосымша техникалың қажеттілігі жоқ. Бізде 5 тонналы екі кіші экскаватор осы жерде араласып жұмыста атқарып жатыр. Және де Павлодар департаменті, төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару жасағын құтқарушылары және де тау-кен инженері осы жұмысты барлап, және де жұмыс барысын айқындап отыр. Енді ондай үлкен техникаларды апара алмаймыз деп, демек қауіп бар ма, әлі де жер опырылып кетеді деген? Ондай қауіп болуы мүмкін, үлкен техниканы түсірсек, ол астына қарай үстінен тау жыныстардың үстіне құлауы мүмкін. Ал сол жерде жұмыс істеп жатқан қазір құтқарушылардың қауіпсіздігі ескеріліп жатыр ма? Қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Осы жерде істеп жатқан екі кішкентай экскаваторға біз экскаватордың өзін екі бульдозермен сақтандыру жасаймыз. Және де экскаватор машинистін экскаватордың төбесін алып тастап, үстіңгі жағынан жоғарыда вертикальді сақтандыру жасап, егер де бірдеңке құлайтын жағдай болатын болса, біз оны жедел шығарып аламыз, жедел құтқарып аламыз осы жерден. Инженерлермен жұмыс қалай жүріп жатыр? Осы жерге біз тау-кен инженерін не үшін жұмылдырдық, өйткені ол осы тау-кен жұмыстары бойынша маманы болып табылады, және де осындай мамандардың кеңесі дұрыс болады. Сол үшін біз осы инженерлер экскаватордың қандай аралықты қазу, қандай жерде кеңейту, қандай жерде тереңдікке алу барысын экскаваторларға айқындап отыр. Маңайды тағы да бір көрсетіп жібере аласыз ба? Атқарылып жатқан жұмыстар жағын. Міне, бізде жасыл кіші экскаватор қазір кезде осы геосканермен және магнитометрген анықталған жердің астына тау жыныстарын және де топырақты шығару бойынша жұмыстар жасап жатыр. Ал күніне қанша сағат жұмыс істейді экскаваторлар? Күніне шамамен біз енді 16-шы қаңтар күні осы шұңқырға аппарель өткізу бойынша жұмыстарды аяқтадық. Біз осы аппарель дайындау үшін 185 мыңнан астам тонна тау жынысын шығардық. Одан кейін енді экскаваторларды төменге түсіріп, қазір кезде бізде 4 мыңнан астам тау жынысы және топырағы шұңқырдың астында қазылып отыр. Жақсы, Азамат мырза, уақыт бөліп ақпар бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, тікелей байланысқа шыққан Майқайың Алтын аумағынан тікелей байланысты ақпар таратқан Баянауыл аудандық төтенше жағдайлар басқармасы бастығы Азамат Қожабердиев болатын.
Хабарымызды жалғастырамыз. Жемқорлық психологиялық ауру емес және ұлт таңдамайды. Психолог бармақ басты көз қысты әрекеттерге қатысты осылай деді. Айтуынша, қатаң бақылау болмаса, билік пен ақша кез келген адамды тойымсыздыққа апаруы мүмкін. Ал сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес шараларының басы қасында жүрген маман мұндай қылмысқа көбіне мемлекеттік қызметкерлер баратынын айтып отыр. Жең ұшымен жалғасқан жемқорлыққа қарсы күрес шаралары әр салада жүріп жатыр. Соның ішінде цифрландыру әдісі біраз заңсыз әрекеттің жолын кесті. Әйткенмен әлі де түйіні тарқай қоймаған тұстар аз емес. Заңға нормалар енгізіліп жатыр. Олардың бәрі болашақта коррупцияны жеңуге көмектеседі деп ойлаймын. Мен шынымды айтсам, ондай бір күрес шараларын көріп жатқан жоқпын. Өткен тек андай не естіп отырық қой. Осындай нәрсені жасап жатырық деген нәрселерді естіп отырық. Әсер етіп тұр, иә. Үлкен ол не кажется жоғары жақтарда көбірек сияқты. Психолог жемқорлықтың ешқандай ауру емес екенін кесіп айтты. Дерт ретінде қарасақ, оларды өз қолымызбен ақтап алғанмен тең дейді ол. Айтуынша, ең негізгі себеп қолындағы биліктің сырттан қатаң қадағаланбауы. Жемқорлыққа әуестік бұл әр адамда бар нәрсе. Нақты мына адамда жемқорлық бар, мына адам жемқорлық жоқ деп айтуға болмайды. Адамды сол билікпен және қаржымен жалғыз қалдыратын болсаңыз, ешқандай қадағалаушы, бақылаушы факторы болмайтын болса, әрбір адам жемқорлық жасау мүмкін. Психологиялық танымда жемқорлық деген бір ауру жоқ ондай. Барлық мәселе ала беретін, өзін тоқтай алмайтын деген сияқты. Жемқорлық қылмыс ретінде қарау керек. Әділдік жолы бірлестігі жүргізген мониторинг нәтижесіне сүйінсек, бармақ басты көз қысты әрекеттердің көбі жергілікті атқарушы органдарда тіркелген екен. Қоғамдық ұйым мамандары жемқорларды былай сипаттады. Өз тәжірибемді айтып кетсем, біріншіден ол мемлекеттік қызметкер болып келеді. Өйткені ол субъект болу керек, жаңағы антикоррупционный законодательство. Екіншіден ол зарплатасы бар, жұмысы бар, бірақ ана алған заттары өзі сәйкес келмейді өзінің несіне, жалақысына. Мысалы, 500 мың, 200 мың, 300 мың, 400 мың зарплата айлық ала тұра, мысалы Lexus-тар мінеді 50-80 миллиондық сондай. Сондықтан ол көбінесе білімді адам әрине. Сарапшылар сыбайлас жемқорлықтың ірілі ұсағы болмайтынын ескертеді. Бұл тұста қарапайым тұрғындардың да жауапкершілігі жоғары деген пікірде. Мен осыдан 10 жыл бұрын сонда жұмыс істегенмін. Соны осы күнге шейін жаңағы кісілер звондайды маған, таныстар. Соңға баратыр едік, осындай бір қағаз керек еді, осындай бір құжат керек еді, соны алып беруге көмектесші дейді. Қалыптасып қалған, көрдіңіз бе? Мен айтамын, менің керегім не? Барасыңдар да аласыңдар, қазір бәрі ашық, бәрі тегін. Қоғам сондай, қоғам өзі барып іздейді сол жолды. Лауазымды адам өзі көрсеткен қызметі үшін ештеңе дәметпеген күннің өзінде оған сый-сияпат ұсынып жататындар тағы бар. Алайда заң аясында ол да қылмыс ретінде қаралады. Әрбір ұлтта жемқорлар бар. Сый-сияпат қарым-қатынас жақсартатын нәрселер ол ортақ мүддесі болмаған адамдар тарапында болады. Бірақ орта бір мүдде болатын болса, иә, сенің қолында билік бар, мүмкіндік бар, маған сол керек. Соны алу үшін, соған қол жеткізу үшін мен сыйлық беріп отсам, бұл жемқорлық болса болады. Жалпы алғанда сыбайлас жемқорлықпен күресудің тиімді тетіктері қатаң заң мен тәртіп, сондай-ақ тиісті органдар мен қоғамның бірлесе күш жұмылдыруы дейді мамандар. Еркебас Мадияров, Жандос Битабаров, 24 кезет. Жемқорлық жер жаһанның жегі құртына айналды. Жыл сайын әлем экономикасы параның кесірінен шамамен 3 триллион доллардан айырылады. Бұл Біріккен Ұлттар Ұйымының дерегі. Ашығын айту керек, біздегі жағдайда мәз емес, түйткілді теңгемен шешіп, айыпты ақшамен жабуға құмарлық әлі басым. Алайда сарапшылардың айтуынша, соңғы жылы елде жемқорлыққа қатысты қылмыс біршама азайды. Бұл жауаптылардың енжарлығынан ба, әлде соқыр статистиканы қуалау саясаты тоқтады ма? Бұл жайлы экономика жаңалықтарының шоушысы Бекзат Амановтан сұрап білейік. Бекзат, қайырлы таң. Сарапшылар қылмыстың азаюын немен байланыстырады? Қайырлы таң, әріптестер. Осы саланың жілігін шағып майын ішкен мамандарды сөзге тартып көрген едік. Олардың айтуынша, қазір антикор май шабақтармен күресті доғарып, жоғары лауазымды басшыларды әшкере қылуды бастады дейді. Айран ішкендер тұтылып жатқан соң шелек жалайтындар да айылын жия бастаған сияқты. Осы себеппен сарапшылардың көрсеткішке көңілі тоқ. Бірақ әлемдік рейтингте әлі көш соңынан шыға қойған жоқпыз. Оның үстіне тәуелсіз мамандардың сын ескертпесі көп. Елдің қазіргі ахуалы қандай, нені түзетіп, жұмысты қай бағытта ширату қажет? Бүгін осы тақырыпты талқылаймыз. Армысыз ағайын, эфирде бұл анық нарық.
Жемқорлық індет, күресу міндет. Талқылайтын мәселенің тақырыбын осылай қойдық. Бірақ осы міндетімізді мінсіз атқарып жүрміз бе? Алдымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің дерегіне көз жүгіртейік. Былтырғы 10 айда құзырлы орган жемқорлыққа қатысты 1500-ге жуық қылмыс тіркеп, 1100-ден астам адамның ісін әшкереледі. Оның 158-і түрлі деңгейдегі басшылар. Яғни бармақ басты көз қысты әрекетпен ұсталған лауазымды тұлғалар көп. Осы басшылар мен олардың қосшыларын қудалап жүріп агенттік жүздеген миллиардты сақтап қалыпты. Агенттік басшысының айтуынша былтыр сотқа 1000-ден астам іс жолданып 282 миллиард теңге шығын өтелді. 2022 жылдан бері бюджетке және квазимемлекеттік сектор субъектілеріне құны шамамен 857 миллиард теңге қайтқан. Демек, құзырлы органның қырағылығы болмағанда осынша қыруар қаржыдан көз жазып қалар едік. Былтыр қарашада сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Асхат Жұмағали мемлекет басшысының қабылдауында болған еді. Сол кездесуде мынадай деректер баяндалды. Сыбайлас жемқорлық тәуекелдері картасын жүзеге асыру аясында тапсыруы мерзімі кешіктірілген қаржы жымқыру қаупі бар әлеуметтік нысандар құрылысына мониторинг жүргізіліп жатыр. Агенттік еліміздің барлық өңірі бойынша бюджеті 2,144 триллион теңгені құрайтын 156 нысан бар екенін анықтады. Азаматтық қоғаммен өзара тығыз қарым-қатынас орнату арқылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы волонтерлық жобасы іске асырылуда. Қазіргі уақытта 2000-нан астам азамат бұл бастамаға атсалысып жатыр. Сарапшы Мелс Семғалиевтің айтуынша, бармақ басты көз қысты әрекеттің үш тармағы болады. Олар тұрмыстық, әкімшілік және саяси жемқорлық. Ең ұшар басындағы саяси жемқорлықты жеңсек қалғандары өзақ сейіледі. Сондай ақ қоғамның да иммунитеті күшейеді. Әлгі парақор басшыларды ұстаудың ең негізгі маңызы осы. Жұмыс қарқынды жүріп жатыр, бірақ жаһан сарапшылары әлі де рейтингімізді көтеруге асық емес. Сол үшін кеселмен күресуді құзырлы органға ғана жүктемей, қалың қарашада бұл іске белсенді атсалысу керек. Ал жауаптылар ақпараттың ашықтығын қамтамасыз еткен жөн, осы арқылы жемқорлықтың жолын кесуге болады, дейді сарапшы. Қоғамның бұл жұмысқа қанағаттандырады деп айта алмаймын. Бұл көрсеткіш аздау. Бүгін таңда деген біз 30-қа 40-қа кіру керекпіз. Екіншіден, ашықтық болу керек мемлекеттік органдарына. Жария болу керек. Әр қадамын жария түрде көрсетіп тұру керек. Мені қоғаммен бірге жұмыс істеу керек. Мәселені мәмілемен шешетін лауазымды тұлғалардың ісі бір бөлек, енді қылмыс әлеміне алаяқтар да кіріпті. Жоғарыда танысым бар деп сендіретін қаскөйлер мәселені шешу үшін миллиондаған қаржы талап етеді. Мысалы, былтыр сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің өндірісінде алаяқтық фактісі бойынша 159 іс тіркелді. Оның 40-қа жуығы пара беруге итермелеумен ұштасқан, 133 адам сотталды. Отандастарымыз шамамен 15 миллиард теңгені алаяқтардың қалтасына салып берген. Сондықтан жауаптылар парамен күресуге шақырады. Ол үшін қазір барлық жағдай жасалған. Тіпті істі әшкере етуге көмектессеңіз сияқы да аласыз. Мұндай әдісті барлық дамыған ел қолданды. Сөзімді Сингапурға серпіліс әкелген Ли Куан Юдің мына ойымен аяқтайын. Жемқорлықты жеңгің келсе, достарың мен туыстарыңды темір торға жіберуге дайын бол. Бүгінге осы. Басты ақпаратқа арнада 24 кезет таңы хабарымызды жалғастырамыз. Жемқорлық тыйылмай тұр. Мәселен, Ақмола облысында 55 шетелдік автокөлік заңсыз тіркеуге алынған. Іске бұрынғы тәртіп сақшыларының қатысы бар. Ұйымдасқан топ жалған төлем мен есеп айырысу құжаттарын пайдалану арқылы бастапқы тіркеу үшін алым төлеуден жалтарған. Салдарынан мемлекетке 400 миллион теңгеден астам залал келген. Қылмысты ұйымдастырушы топ Ақмола облысы полиция департаменті әкімшілік полиция басқармасының бұрынғы аға мемлекеттік инспектормен бірігіп, 2020 жылғы желтоқсан мен 2022 жылғы қаңтар аралығында тиісті төлемдерді төлемеу, электрондық өтінімдерді бекіту, жалған төлем құжаттарын пайдалану жолымен шетелден әкелінген көлік құралдарын жаппай бастапқы тіркеуді ұйымдастырған анықталды. Қылмыстық процесті кодекстің 201 бабына сәйкес өзге де ақпарат таратылуға жатпайды. Енді еріктілерді жемқорлыққа қарсы күш біріктірмек. Былтырдан бері жүзеге асқан жемқорлыққа қарсы еріктілік жобасы бүгінде жемісін беруде. Жоба аясында жастар 300 миллионнан астам қаржының жымқырылуының алдын алды. Ал бұл туралы қала тұрғындары біле ме екен? Ерікті болуға келісе ме? Тілшіміз сауалнама жүргізіп көрген еді. Қарайық. Жалпы сыбайлас жемқорлық деген енді оған мен өзім қарсымын. Ол азайса өте жақсы болар еді. Ерікті болуға келсем. Өткені қазір бізде ондай волонтер бар аз деп ойлаймын елімізде.
Сондықтан егер де біз жастар соған үлес қоссақ, еліміз әлдеқайда көркейе береді да. Мұндай жемқорлық жаман нәрсе ғой негізінде. И тимур қазаққа сай нәрсе емес қой. Қазаққа адам кешке сай емес. Сол үшін елді болу келісем. Себебі Қазақстан азаматы болғандықтан ерікті ретінде келісем. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет жемқорлық фактілері туралы хабарлаған азаматтарды қорғайды. Сонымен қатар ақпараттың құпиялығы жөнінде келісім жасалады. Бұл еліміздегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнамадағы жаңашылдықтың бірі. Биыл Шымкентте осындай 6 келісім жасалған. Құқық бұзушылық туралы хабарлаған азаматтарға қысым көрсету жағдайларының алдын алу да қарастырылып отыр. Мәселен, еңбек даулары келісім комиссиясының қатысуымен қаралады. Отырысқа міндетті түрде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің өкілі шақырылады. Егер қызметкерді қудалау белгілері байқалса, жергілікті орган немесе прокуратураға жұмыскердің құқығы бұзылғандығы туралы хабарлама жіберіледі. Сыбайлас жемқорлық қарсы заңнамадағы жаңашылықтардың бірі сыбайлас жемқорлық фактілері туралы хабарланған адамдарды қорғау шараларының жүйесін жетілдіру болып табылады. Қабылданған нормалар біріншіден адамдардың еңбек мүдделерін қорғауға бағытталған. Сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимылға жәрдем көрсету туралы ақпаратты жария етпеу туралы келісім жасау қағидалары қабылданып, қазіргі уақытта нысандары бекітілген болатын. Әлемнің 180 елі бойынша сыбайлас жемқорлық деңгейін өлшейтін арнайы индекс бар. Бұл халықаралық Transparency International ұйымы. Ұйымның бағалауынша әлемнің 122 мемлекетінде жемқорлық белең алған екен. Тек 58 мемлекет қана коррупциямен күресіп келеді. Жаһандағы жемқорлықтың жағдайы жөнінде әріптесіміз Фаризадан сұрап білейік. Фариза, қайырлы таң. Қайырлы таң әріптестер. Иә, жөн айтасыздар. Қазірде жемқорлықты жеңген ел жоқ. Дегенмен параны азайтып, істі заң аясында шешуге дағдыланғандар бар. Дарақылықты доғарған қай елдер ол жөнде шартара байдарында. Сингапурде 1965 жылдары сыбайлас жемқорлықтың белең алғаны сонша ол адамдардың өмір сүру салтына сіңген еді. Ал қазір бұл ел парасыз қоғам қалыптастырған ел ретінде әлемде үздіктер қатарында. Кедей елден қуатты елге айналудың құпиясы жемқорлықпен күрес. Алайда Сингапурге тән осы беделге нұқсан келетін түрі бар. 40 жылдан кейін алыс-беріс тағы қайталанды. Елдің бұрынғы көлік министрі ақша жымқырды деген күдікпен ұсталды. Тергеу жұмыстарының нәтижесінде экс-министр отставкаға кететін болды. Алайда шенеунік өзіне тағылған айыпты мойындамай отыр. Сыбайлас жемқорлық бойынша тергеу бюросы маған түрлі құқық бұзушылықтар жөнінде айыптаулар тақты. Бірақ мен оны қабылдамаймын. Өз атымда қалайда ақтап алуға күш саламын. Жемқорлықпен күрес тек заң аясында жүреттеуге болмайды. Мәселен, Қытайда мемлекеттік мекемелерде парақорлықпен күресу үшін медитация, қытайлық тыныс гимнастикасы, шығыс жекпе-жектеріне негізделген арнайы жаттығулар өткізіледі. Халық арасында бұл жаттығулар сыбайлас жемқорлыққа қарсы тай-цзи аталып кеткен. Шенеуніктер тренинг барысында өздерінен маған 15 000 доллар пара берсе алар медім, ал егер 1,5 миллион доллар ұсынсашы, бұл әрекетім үшін жазаға тартылуға әзірмін бе? Маған өлім жазасы тағайындалсашы деген сауалдарға жауап береді. Бір қызығы 2007 жылы бұл елде қалың бұқараға арналған сатылмайтын батыр онлайн ойыны пайда болды. Ойын барысында қасушылар парақор шенеуніктермен ғана емес, олардың туыстарымен де күреседі. Гүлденген қоғам құру қай мемлекет болмасын маңызды. Сондықтан күрделі мәселелерді барынша жеңіл жолмен шешу қажет. Тиімді жолдарын табу керек деп ойлаймын. Шығыстағы көршіміз Қытайда кәсіпкердің жеке меншігіне кез келген қол сұғушылық ауыр қылмыс. 2000 жылдан бері Қытайда жемқорлық үшін айыпталған 10 мыңға жоқ шенеунік өлім жазасына кесілген. Сарапшылардың айтуынша жыл сайын бұл елде 45 мың шенеунік пен 20 мың құқық қорғау органының қызметкерлері бас бостандығынан айырылады. Жемқорлықтан жиренген 58 мемлекеттің алғашқы ондығын Дания бастап тұр. Сондай-ақ тізімде Финляндия, Жаңа Зеландия, Норвегия, Сингапур, Швеция, Швейцария, Нидерланд, Германия, Ирландия бар. Бұл шек 58-ші орындағы Маврикимен аяқталады. Әрі қарай Венесуэладан бастап жемқорлық көп тараған елдер басталады. Көрсеткіш көңіл көншітпейді. Тұрмысы төмен, үнемі қақтығыс алаңындағы елдерді жемқорлық жайлауы үйреншікті жайт болғанымен, өркениетті елдерде
пара берсе ала беретіндер санының азаймай тұрғаны алаңдатарлық жайт. Әлемдегі жемқорлық туралы мендегі шолы осындай болды. Сөз кезегі өздеріңізде. Ақпарыңа рахмет, Фариза. Жалғастырайық. Я сыбайлас жемқорлықтың зардабы елдің дамуын тежейді. Бұрын Қазақстанда дүркіреп тұрған Шымкенттегі тоқыма фабрикасы қиын кезеңді өткеріп жатыр. Өндіріс қуаттылығы 40%-ға төмендеп, жұмысшылардың көбі уақытша еңбек демалысына жіберілген. Бұған өнімді өткізу нарығының жоқтығы себеп. Одан қалды, фабрика ішкі нарықты да қамти алмай отыр. Оның себебі неде? Аймақтағы әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан біліп көрді. Бұл жеңіл өнеркәсіп саласында толық өндірістік циклы бар тоқыма фабрикасы. Яғни мақта талшығын өндіріп, оны шиттен бөлу және жіп иіру ісі жолға қойылған. Жылына 12 миллион метр мата шығарып, оны қайта өңдеп кел. Бірақ кәсіпорын соңғы 2 жылда түрлі қиындықтарға кезікті. Әлемдегі геосаяси жағдайға байланысты экспорт тұралып, логистикалық кедергілер пайда болған. Ал жұмыс күшін азайтуға ішкі нарықта шетелдік тауарлардың үстемдік етуі себеп. 40%-ға істеп отқан себебі, әлдегі жұмысшылар жоғалтпау мәселесі болып тұр. Енді ешқайсы бір екі ай шыдай тұр деп жұмыстан шығара тұрсаң уақытша, олар басқа жерден жұмыс тауып кетіп қалуы ықтимал болғаннан кейін амал жоқтығынан бөліп-бөліп, апта-аптаға, смен-сменаға бөліп, ауысым-ауысымға бөліп жұмыс істеткізіп жатырмыз. Өндіріс басшысының сөзінше мемлекеттік мекемелер жылына 25 миллиард теңгеге қызметтік киім, төсек жабындыларын сатып алады. Ал квази мемлекеттік сектордың қажеттілігіне одан 4 есе көп қаражат жұмсалады. Бірақ конкурстық тапсырыстың талаптарын шикізатты шетелден таситын тігін цехтары да орындай алады. Сондықтан сатып алу саясатында отандық өнімнің үлесін 30%-ден 60%-ке көтеру қажет деп есептейді. Мемлекеттік сатып алу болмаса да, және қорғаныс министрлігінің сатып алу заңдарында ішкі өндірушілердің үлесі өте төмен. Басындағы шикізат өндіретін кәсіпорындар табыс таба алады, и және дайын өнім шығара алатын кәсіпорындар табыс таба алады. А ортадағы жіп иіру өндірісі, болмаса тоқу өндірісі, или бояу өндірісі, дәлірек айтсақ, осы іштегі үш переделға көп үкімет көңіл аудару керек деймін. Былтыр шымкенттік кәсіпкерлер 34 миллиард теңгенің өнімін өндірді. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда анағұрлым аз. Салаға талдау жасаған әкімдік өкілдері бұл жағдайды сатып алу порталындағы сұраныспен байланыстырады. Сондықтан тиісті ведомство өкілдеріне жергілікті тауар өндірушілерді қолдау туралы ұсыныс хат жолдаған. Біздің кәсіпорындарымыз көбісі жәндегіне тендерлерге мемлекет сатып алуға қатысады. Сүйдеді де жәндегі енді бәрі жеңе бермейді да. Қиындықтарының бірі жәндегі бір лотпен береді. Әкімдік тарапынан біз мейлінше қолдау көрсетіп жатырмыз. Осындай проблемалар анықталғаннан кейін біз тиісті органдарға отандық өндірушілердің мүдделерін қорғау мақсатында қараша айында біз хат жолдағанбыз. Сонымен қатар салада кадр тапшылығы да өзектілігін жойған жоқ. Өнеркәсіп саласына қарағанда ісмерлер мен тоқымашылардың табысы анағұрлым аз. Содан кәсіптік білім алған жастар фабрикада көп тұрақтай қоймайды. Осыған қатысты кәсіпкерлер палатасында еңбекақыны өсіру тетіктері пысықталып жатыр. Шымкентте кәсіпорындардан ұсыныс келіп түсті. Бұл айлыққа байланысты. Мысалы, айлықты қазір өзіңіз білесіз, бұл жерде индивидуалды жаңа подоходный налог, ИПН, әртүрлі әлеуметтік аударымдар, төлемдер, медициналық төлемдер бойынша соны төмендету бойынша ұсыныс беріп отыр. Сонда әртүрлі жанама салымдарды түсіру арқылы кәсіпкердің тарапынан жұмысшылардың нақты ақшасын көбейту, яғни айлық мәселесін көтеріп қарап отыр. Аймақта жеңіл өнеркәсіп саласында 2000-нан аса адам жұмыспен қамтылған. Олардың 80%-ы қыз-келіншектер. Бизнес иелері еңбек өнімділігін арттыру үшін тауарды өткізу нарығын қалыптастыру қажет деп санайды. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, 24KZ, Шымкент. Халықтың әлеуетін көтеруде жеңіл өнеркәсіптің ықпалы өлшеусіз. Ал еліміздегі жеңіл өнеркәсіптің жүгін неге ауыр? Осы және өзге де сұрақтарға жауап алу үшін студиямызға жеңіл өнеркәсіп басқармасының басшысы Айжан Қайыргелді қызын шақырттық. Қайырлы таң, уақыт тауып студиямызға келгеніңізге рахмет. Айжан Қайыргелді қызы, жеңіл өнеркәсіп саласында қандай қиындықтар бар? Міне, жаңа ғана бейне материалда айтып кеттік. Шымкенттегі талай жылдан бері тарихы бар тоқыма фабрикасы тоқырауға жақын тұр. Бұған себеп неде? Неге қиындықтарға осында ұшырап жатыр? Осы жайында айтып берсеңіз.
Негизинде жеңил өнеркәсиптин жүгү ауыр шыны менен солай. Бизде касымызда элинде шекара элдерimiz алпауыт элдер токма өндүрүшүнө байланыштуу өздөрүңүз билесиздер. Шекарадагы кыйындыктар да бар. Көлөңкелүү импорт өсүүдө. Одан башка шикизат өндүрүүчүлөрдүн айтып жаткандары олардын бизде негизи барлык мамлекеттик тапшырыш, мамлекеттик коргоонус тапшырыш барлыгы тек гана казакстандык өндүрүүчүлөр гана утуп ала алат жана алар гана тигип жатат. Бирок мындагы эң басты проблема бул ортадагы калган кәсіпорындар, бул шикизат өндүрүүчүлөр, булгары өнүмдөрүн, сосын мата өнүмдөрүн, фурнитура дейбиз, компоненттерин өндүрүүчүлөр булар ортада калып тур. Тигин кәсіпорындары мен аяк кийим кәсіпорындары мен шикизат өндөйтүн кәсіпорындардын арасындагы байланыш жок болуунда болуп тур. Ортада калып тур дегенди калай түшүнсөк болот? Мисалы сиздер тапсырыс бересиздер. Сиздер дайын кийимге тапсырыс бересиздер. Дайын аяк кийимге да тапсырыс бересиздер. Ол бөлек кәсіпорындар. Ал шикизатты өндейтін кәсіпорындар олар басқа. Сондықтан бұл жерде осындай байланыс болмай тұр да. Ал байланыс неліктен жоқ? Мен түсіндім, енді жаңағы былғары өңдеп шығаратын кәсіпорындар мен оны таза өнім ретінде шығаратын екі ұйымның ортасында байланыс жоқ деп тұрсыз ғой. Неге байланыс жоқ? Не қиындық бар ол жерде? Негізі қиындықтар енді ең бастысы бұл бизнес болғасын, бизнес орта болғасын, ең бастысы бұл баға болып тұр. Ең бірінші баға деп, Қытайдан әкелінетін, түрік елінен әкелінетін шикізаттар бағасына қарай ыңғайлы болып тұр. Сондықтан деп. Келесі мәселе бұл негізі біз қазір комиссия жұмыс тобын құрмақшымыз, құрудамыз. Мемлекеттік тапсырыстан бастайын деп отырмыз. Барлығын неге осындай мәселе туындап тұр? Көбінесе айтады, шикізаттың несі жетіспейді деп. Качество, сапасы төмен деп атыр. Біреулері бағасы қымбат, әйтпесе біздің өзіміздікін алатын едік деп. Осының барлығын саралап келе, тиісті нелерді, наверное, тиісті қажетті задачи, қаулыға енгізетін боламыз. Жаңа бейнематериалда біздің кейіпкеріміз айтып өтті, конкурстық тапсырыстың талаптарын шикізатты шетелден тасыйтын тегін цехтарда орындай алады дейді. Сондықтан сатып алу саясатында отандық өнімнің үлесін 30%-ден 60%-ке көбейту керек деп жатыр. Осындай ұсынысқа қалай қарайсыз, бұл мәселеге көмектесер ме еді? Негізі бұл мәселе былтырдан бері көтеріліп жатыр. Үкіметтің әр деңгейінде көтерілді. Негізі қолдау табылды, бірақ бізде мына жерде әкімшілендіру сол бойынша қиындық туындап жатыр. Біз оны қаулыға енгіземіз, 60% дейміз, бірақ оны кім тексереді? Қалай оны киімді, дайын киімді, немесе аяқ киімді қабылдап алғанда, оны кім тексеріп, кім оны 60% осында қазақстандық бар екен деп, құзырлы органдар жоқ оны тексереді. Тапсырыс алатын адамға ол да керек емес, потому что несі срогы, олар армияны мысалы киіндіру керек, қазір мысалы октябрьде жаңа солдаттар келеді, оның уақыт шектеулігі бар, ол қабылдалып алады. Ана шикізат қазақстандық ба, қазақстандық емес пе, оны жақты тексере қоймайды. Сондықтан сондай қиындықтар туып тұр. Негізі барлық енді тігетін, өндіретін бұл қазақстандық өндірушілер. Бірақ сол я жүгір, ең басты мәселе бұл екеуінің арасында, екі бизнесінің арасында ешқандай байланыс болмауы, құралмай тұрғаны. Енді ол бір жағынан қарап отырсаңыз, 60%-ға көтеріп жіберсе, ол жеңіл өнеркәсіптің барлығы мемлекетке алақан жайып отыру қажет емес қой. Бизнес субъектісі болғаннан кейін ол жағындай басқа жаққа да сату керек. Мысалға, неге экспортты қарастырмасқа? 100% дұрыс айтасыздар, бізде барлық кәсіпорындар, бізде қазіргі таңда 1425 кәсіпорын жұмыс жасайды. Оның 90% мемлекеттік тапсырыс пен мемлекеттік қорғаныс тапсырыстарға және квази мемлекеттік тапсырыстарға тәуелді болып отыр. Ол жақтан тапсырыс келмесе, олар тоқтап қалады. Экспортқа шығаратын кәсіпорындар бар, бірақ аздау.
Негизи мемлекет тарапынан колдоолар көрсөтүлүүдө. Экспортко чыгарылган НДС кайтарылады. Одан башка азыркы арнайы экономикалык аймактар, о жерде шетелден келген кызаттар НДС-сиз, пошлинасыз, ну, баш салыгынсыз акелинеди. Одан башка свободный склад дейміз. Ол арнайы экономикалык аймакта курулмаган, бөлек жерге курулган, мисалы даже Совет үкмөтүнүн кезинде курулган кәсипорун кажетті құжаттарды тапсырып, мысалы, мемлекеттік кірістер комитетіне немесе біздің өнеркәсіп комитетіне беріп, свободный еркін сауда складын ашалады. Ол да шикізатты, шетелден шикізатты нөл баш салығымен әкелуге мүмкіндік береді. Я, бірақ дегенмен де жаңа өзіңізді айтып өттіңіз, шекарада бәсекелестік өте үлкен, көп деп, сондықтан біздің нарықты шетелге өзінің жасап жатқан өнімін шетелге шығара алмайды, өйткені жұмыс күші бар, салық бар дегенде. Сонымен қатар жаңа бейнематериалда біздің кейіпкеріміз айтып өтті, бұл салаға инвестор көп қызықпайды деп. Сол рас па? Я, қызығушылығы төмен сала, өйткені негізі ең бастысы бұл кадрлар болу керек. Кадрлардың жеңіл өнеркәсіп негізі әлеуметтік сала. Ол жерде жалақысы негізі төмен. Себестоимость товара, тауардың құнды, я, өсімдік құны да, дұрыс айтсам, жоғары болу үшін, төмен болу үшін кадрдың жалақысы төмен болу керек. Сондықтан бұл жерде көбінесе енді өздеріңіз білесіздер, Қытай, Бангладеш, сонда елдер озып тұр. Қазіргі уақытта Өзбекстан елі озып тұр. Қырғызстанда біршама осы тоқыма өндірісінде жетістікке жетті. Оларда тігін өнеркәсібінде. Тігін өнеркәсібінде жетістікке жетіп тұр, өйткені жалақы саны аздап тұр. Сондықтан біздің елде көбінесе енді басқа жерде жұмыс жасау мүмкіндіктері көбірек болып тұрғасын, жеңіл өнеркәсіпте бір 2-3 ай жұмыс жасайды, үйренеді, бірақ сосын кетіп қалады. Сол кәсіпорындардың ең басты проблемасы сол болып тұр. Демек, енді сайып келгенде, қорытындылай келе, біздегі жеңіл өнеркәсіптің дамымай отырғанының бірден бір себебі ол жалақының төмендігі. Ол жерге көп жұмыс істеуге бармайды. Ал көршілес мемлекеттерде жаңағы атап өткен Өзбекстан болсын, Қырғызстан болсын, ол жақтағы жалақы төмен болса да, бірақ баратын адамдардың қатары көп. Дұрыс қой. Жақсы, рахмет студиямызға келіп, осы жеңіл өнеркәсібіндегі біршама түйткілдерді айтып бергеніңіз үшін. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте таныстырып өтейік. Студияда қонақта болған жеңіл өнеркәсіп басқармасының басшысы Айжан Қайыргелдіқызы болатын. Спорт жаңалықтарына ойыссақ, нысана көздеу шеберлері жоспарды асыра орындады. Қазақстандық спортшылар жыл басынан әлемдік аламандарға тұрақты қатысып, өте жоғары нәтижелер тіркеп жүр. Соның арқасында қазір ұлттық құрама қоржынындағы лицензия саны 5-ге жетті. О баста 4-теуін алуды жоспарлаған едік. Иә, сұрмергендеріміз бұл жетістікке де тоқмейілісіп отырған жоқ. Париж олимпиадасына дейін тағы 3 жолдама емделіп, жалпы санын 7-ге жеткізгісі келеді. Яғни өзіндік рекорд орнатпақ. Анық қанығын спорт шолушысы Аслан Қаженовтен білейік. Аслан, сөз өзіңде айтасың. Иә, рахмет әріптестер. Алдағы минуттарда жалғастырамын. Қазақ қыз жігіттері әлемдік аламанда топ жарды. Жуырда ғана Мысыр астанасы Каир қаласында нысана көздеуден дүниежүзілік доданың, яғни әлем кубогының кезекті кезеңі өтті. Оған 66 мемлекеттен 600-ден аса спортшы қатысып, 10 медаль жиынтығын сарапқа салған болатын. Қатысушылар арасында жерлестеріміз де бар, және олар 3 жүлде жеңіп алды. Атап айтқанда, стенд атудың трап бағытында қазақстандық Мария Дмитриенко ең үздік нәтиже тіркеді. Ол финалда 40 ұпай жинады. Соның арқасында Токио олимпиадасының чемпионы әрі 2 дүркін әлем чемпионы Фатима Галвезді және Токио олимпиадасының 2 дүркін жүлдегері Алессандра Перелиді басып озды. Айта кетейік, бұл Марияның алғашқы ірі жеңісі емес. Ол осыған дейін әлем кубогы кезеңдерінде 2 рет алтын, 2 рет күміс және 3 рет қола медаль еншіледі.
Мария'nın altından bölek, қоржынымызда тағы қос қола бар. Оны пневматикалық тапанша мен нысана көздеу шеберлері әкелді. Атап айтқанда, Ирина Юнесметова 10 метр қашықтықтан ату бойынша үздіктіктен табылды. Яғни жекелесінде қола жүлдегер атанды. Артынша дәл осы Ирина жұптық сында да жетістігін қайталады. Олы тағы бір қазақстандық Валерий Рахымжановпен бірге сынға түскен болатын. Ақтық бәсекеде италиялық жұппен жолығып, жеңісті жұлып алды. Соның арқасында кезекті қолаға қол созды. Айта кету керек, Мысырдағы әлемдік аламанда медальдармен қатар рейтингілік ұпайлар да таратылады. Кейін дәл осы көрсеткіш Париж Олимпиадасының жолдамалары сарапқа салынғанда негізге алынады. Олимпиада демекші, қазір ұлттық құрама қоржынында 5 жолдама бар. Оны Ислам Сәтбаев, Арина Алтухова, Константин Малиновский, Александр Али және Никита Чурюкин сияқты спортшыларымыз жеңіп алды. Қазақстандық федерация обаста Париж Олимпиадасына 4 лицензия иемденуді көздеген. Бірақ ұлттық құрама спортшылары қазірден ақ жоспарды асыра орындап отыр. Сәйкесінше енді жолдаманың жалпы санын 7-ге жеткізу туралы жаңа мақсат қойылды. Егер оны орындай алса, қазақстандық сұрмергендер тарихта алғаш рет 7 спортшымен жазғы ойындарға қатысады, яғни өзіндік рекорд болмақ. Мысыр елінен кейін Әлем Кубогы бар бізде, ақпан айында Марокко елінде, одан кейін олимпиадалық біліктілік бойынша Әлем Кубогы бар, олимпиадалық біліктілік бойынша Әлем Кубогы апрель сәуір айында болады. Олимпиадалық біліктілік бойынша Әлем Кубогында тек қана олимпийский квоталары жоқ, олимпийский лицензиялары жоқ спортшылар қатысады. Бұл жерде өте, мен ойлаймын, сол жарыста біздің спортшылар олимпиадалық квота алып келеді елімізге деп ойлаймын. Одан кейін тағы Әлем Кубогымыз бар, Әзербайжан елінде мамыр айында. 4-ші Әлем Кубогымыз айында Италияда. Содан кейін уже олимпиада ойындары. Осы 4 әлем кубогын өтсе спортшыларымыз рейтинг бойынша нәтижелері жоғарланып, ISSF жағынан, Международная федерация спортивной стрельбы деген, олар сол жағынан бізге олимпиадалық квоталар беру мүмкіндігі өте жоғарыда. Жолдамаға қатысты жағдай түсінікті, ал олимпиада медаліне қатысты жоспарды нақты кесіп ешкім айта алмайды. Белгілісі, биыл алтын жүлдеге қол созуға мүмкіндік бар. Біз басқа олимпиадаларға қарағанда қазір бір табан жақын тұрмыз. Оған жоғарыда айтқан спортшыларымыздың нәтижесі дәлел. Егер жерлестеріміз жазғы ойындарда топ жарып жатса, ол тарихи жеңіс болмақ. Өйткені тәуелсіздік алған жылдардан бері нысана көздеуден олимпиада чемпионы шықпады. Ең тәуір көрсеткіш 1996 жылы тіркелді. Ол кезде 2 күміс және 1 алтын жеңіп алған едік. Одан кейін спортшыларымыз 4-ші, 6-ші және 8-ші орындарға тұрақтап жүр. Биыл осы олқылықтың орнын толтыруға тырысамыз, деді Қазақстандық федерацияның ресми өкілі Малика Ағзамжанқызы. Өте үлкен үмітіміз солардан, спортшыларымызға да өте қатты қазір. Спортшыларымызды өте қатты қадағалаймыз. Қазіргі таңда олимпиада ойындары болғаннан кейін өзіңіз білесіз, допинг деген мәселелер бар. Сондықтан не жейді, не ішедіге дейін даже қарап отырамыз. Отбасылық жағдайына да қарап отырамыз. Бәрі жақсы ма екен? Өйткені бұл тек қана технический спорт емес қой, психологиялық спорт. Психологиялық спорт болғаннан кейін спортшыларымызбен өте қатты шұғылданамыз. Алтынға қол созамыз деуімізге тағы бір аргумент, қазір Азия құрлығының спортшылары салыстырмалы түрде өте жақсы өнер көрсетіп жүр. Әсіресе соңғы олимпиадаларда алдына жан салмай жеңіс тұғырына көтерілді. Іріктеу сындарында сары құрлықтың өкілдері ең жоғары нәтижелер тіркейді. Осыған қарап сарапшылар Азиядағы нысана көздеу спорттарының қарқынды дамып жатқанын алға тартып жүр. Оның ішінде Қазақстанда бар. Жерлестеріміз әлемдік аламандарда оны талай дәлелдеді. Жетіспей тұрғаны жоғарыда айтқан олимпиада алтыны ғана. Бұған қоса қазір мемлекет тарапынан осы спорт өкілдеріне ерекше басымдық беріліп, керек жарақпен толық қамтылып жатыр. Бұған қоса шеберліктерін одан сайын шыңдап, тәжірибелерін толыстыру үшін елімізде жыл сайын халықаралық, құрлықтық және әлемдік додалар тұрақты ұйымдастырылып тұрады. Тек кәсіпқой спортшылардың ғана емес, резервтің де жағдайы жіті назарда. Қазір еліміз бойынша нысана көздеу және стенд ату спорттарымен кәсіпқой тұрғыда 1500-ден аса жасөспірім айналысады. Олар да ересектер сияқты құрлықтық және әлемдік аламандарға тұрақты қатысады. Бұған қоса елімізде дайындыққа қажетті заманауи инфрақұрылымдар бой көтеріп жатыр. Негізгі базалар Алматы, Астана және Шымкент қалаларында орналасқан. Бұған қоса нысана көздеу бойынша Қарағанды, Маңғыстау, Жамбыл облыстарында арнайы орталықтар бар.
Ал стенд ату бойынша Алматы, Атырау және Қызылорда облыстарында арнайы орындар қарастырылып, аталмыш спорт түрінің секциялары жұмыс істейді. Алдағы уақытта осындай жерлерді еліміздің басқа аймақтарында, оның ішінде жаңадан құрылған облыстардан да ашу көзделіп отыр. Әріптестер, менде бар ақпарат осы. Енді уақытымызда тығыз, сөз кезегі өздеріңізде. Аслан Рахмет, жаңа сіз айтып өттіңіз, 5 жолдама қоржынымызда бар деп, оның санын жетеуге жеткізуге тырысамыз деп жатырсыз. Жалпы әр спортқа неше лицензия беріледі? Жоқ, енді әр спортта лицензиялар ойнатылады, оған спортшыларымыз қол жеткізу керек, жеңіп алу керек. Жалпы енді 90 жалпы ұлттық құрамамыз Париж олимпиадасына 90 лицензия жеңіп алады деген жоспар бар. 90 деген салыстырмалы түрде аз, өйткені біз оның алдындағы олимпиадаларда 100-120 жолдама арасында жеңіп алып жүрдік. Енді оны сұрап жатырмыз, неге деп, енді Құзырлы министрлік айтады, қазір сан емес, бізге сапа керек. Жаңағы тырнақшаның ішінде туристер ретінде апарып әкеле бергеннен пайда жоқ, оған енді көз жетті. Қазір енді біз нақты жүлде әкеледі ау, осы нәтиже береді ау деген спортшыларға, сондай спорттарға басымдық береміз деп отыр. Жақсы, ақпаратыңызға рахмет. Спорт жаңалықтарымен шығарылымды тәмамдаймыз. Тікелей эфирде күнделікті 24 кезе таңын қараңыз. Аман сау болыңыздар, қайраттарыңызға жұмасын. Күндеріңіз сәтті өтсін.